Таразда қоғамдық көлік пен 10 автомобильдің қақтығысы орын алды. Оқиға қаланың қақ ортасындағы негізгі жолдың бірі саналатын Төле би көшесінде банк бөлімшесінің жанында болған. Жол көлік оқиғасы кезінде автобустағы 10 жолаушы болғаны анықталды. Олардың бірі жарақат алған 56 жастағы әйел қалалық ауруханаға жедел жеткізілген. Апат жайлы тілші репортажы. Таңертеңмен тараздықтарда желді ескен дәл осы бейнеролик таң қалдырды. Танымал парақшаларда таралған бейнеде нөмірі 56 маршруттық автобусының көзілдірік таққан жүргізушісі бір сәтке қалғып кеткендей әсер қалдырады. Аталған жол көлігі апаты дәл қазір біз тұрған Төле би көшесінің бойында орын алған. Қарсы бағытта келе жатқан автобус жүргізушісі рөлге ие бола алмай қалып, дәл осы тұрақта тұрған 11-лік автомобильге келіп соқтығысады. Қуанышымызға орай адам шығына жоқ дей тұрғанмен қазіргі сәтте сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары басталды. Жол көлік оқиға салдарынан автобустың ішіндегі 10 жолаушының бір жолаушысы дене жарақатын алып қалалық ауруханаға жеткізілген. Автобус жүргізушіге қылмыстық кодексінің 345-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, қазіргі таңда Тараз қаласы басқармасымен тергеу амалдары жүргізілуде. Қазынадан миллиардтаған субсидия беріліп, жаңа автобустар келіп жатыр. Бірақ жүргізушілердің тәртібі мен демалысын автопарктер әлі де реттей алмай отырған сыңайлы. Жомарт Есқара, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.